болды Камал Адильның келгені Шахмырза. Біраз қыздың көңілін аулайды. Соңғы күндері Камила деген көңілсіз. Қанша бізге оны көрсеткісі келмесе де көріп жүрміз ғой. Қазір келіп, енді екеу қыдырып, біраз көтеріліп қалатын болды. Я көңілі кейі. Тем более, қазір ортаға шығатын адамдарды мүмкін әңгімесін әлі тыңдауға дайын емес пе екен кім біледі. Өйткені ортада Дәулет пен Балназым бар ғой. Бірақ Дәулет екеуміздің ойымыз мынаны қалай жақсы көрмеуге болмайды деген сияқты ғой. Күшті ғой? Жегің келіп тұр ма? Міне, Шахмырза береді. Кел, бөлісем. Кел, ортаға шығыңдар. Тәтті мекен? Мош. Үстіп тәтті жеп отырып әңгімелесекші. Бірақ қараш енді, Дәулеттің жаңағына бір үзім тәттісінің өзін жаңағы шоколадты сындырып, бөлісіп жатқанының өзі қандай, бір ерекше бір... Сонда бір кішкентай әрекет болса да үлкен мағына жатыр ғой. Бірақ үлкен әрекеттерді неге жасамайсың сен, Дәулет? Мысалы, зиянды әдеттерді қою, Балназым қасыңа отырғаннан кейін, әй, қой енді, түзелетін уақыт келді ғой, Балназымның армандаған Дәулеті басқа ғой, Шахкерімнің сөзі жерге қалып қалмасын, шауаға ұшып кетпесін, деп, сол бір... Мен саған айтайын бі, Дәулет, біз жаңағы кінаға, зиянға, өлімге апаратын дүниелердің барлығын сатып аламыз, білесің бі? Ал пайдалы дүниелердің барлығы тегін. Ақшаны тасып бара жатыр ма, не болды саған? Жо, негізі енді бұйыртса дұрысталып келе жатырмыз деп ойлаймын негізі. Иә, кеше байқадым. Негізі Шах мырза, сізге Камила хан негізі бір болайық ұжымына рахмет айтқым келіп жатыр. Өйткені мен бұрынғыдан қарағанда қазір шынымен де кішкене болсын дұрысталып келе жатыр. Шыны керек, үлкен рахмет. Мысал, осы жерге қашылып қабылдаған өзіне, мен осы жерде адамдармен сөйлесіп... Төбелестерді ажыратып. Е, бір плюстар көпті, соған рахмет айтып келді. Сондай үмітпенде, негізі, шақырдық қой, Дәулет қараш мысалға, сол эфирде, Шах мырза кәдімгідей өзегіңнен өтетін сөздер айтты, ойландырып жіберетін, жыладың. Эфирдің сыртына шыққан кезде Балназым екеуіңді тұрғаныңды көріп, мен де айттым, Дәулет дұрысталшы. Әп әдемі түрің бар, мынандай түрмен кәдімгідей модель болып жұмыс істеуге болады. Балеронсың өзің, қайтан жұмысыңа қайт. Отбасы болуға бір қадамдар жасасаңшы деп кәдімгідей жалындық та саған. Мына бұрынға да обал. Сен бардың да... Жана қайттан іштің, неге істедің сон, айт сон, бара жатқан кезде қандай ой болды миыңда, маған қызық сол. Мен сен қаныңде миыңа кіріп көргім келеді, не ойлайды екен, неге бұлай болып жатыр екен деп. Қараш мысалға, сен шықтың, және кетіп бара жатсың ішуге. Не ойладың сол кезде? Мен... Өте тақырыпқа сәйкес музыка, рахмет саған. Бір тойда әңгіме айтып отқанда, мынау Шымкенттің салқын сырасы деген өлең бе? Иә, сонымен не ойладың, Дәулет? Сол, мен миымда үлкен амандай. Мен көп нәрсе ойлаймын негізі. Соны ойламай қоясың ба өтініш? Мүмкін, басы менде ойлауды тоқтату керек пе екені? Сол, енді ойламау үшін... Бір не болу керек қой? Үлкен бір жүк бар. Жандыр айтады, ойламау үшін ұшу керек дейді. Жандыр өлет бәрін, жандыр өлет ме? Семья, мені қора атыға бердің ғой, ойламау үшін ұшу керек деймді, сол үшін шектер. Шу керек дейді. Мен шешу керек деп естіп қолым. Ішіп алып шешкен ол қате. Шешу керек ол дұрыс. Бірақ сені ойламау үшін ішіп тұрсың ғой. Соны айтып тұрым. Сен оң қайда білесің? Сен не шеш алмай жүрсің, Жаннұр? Айтшы маған. Дәулет дейді.
Төтелгілесіп қайтайын, қайтайын. Айтпай, дым айтпай қойыш. Жанр, сен біні күтіп отыр ол, сен біні асырақты. Осы шынымен бар ғой осы. Сен біні әлік эфир біткенден кейін осы жанрды ошаққа қамап кілтек қойым ғой. Әйтпесе бүкіл жаңағы оқиғалардың орнынан табылады осы. Бізде бар ғой, екі күн демалыс болмай қойсын. Бір ақ күн демалыс бола берсін. Сол жетеді. Онда былай жасақшы, мүмкін мүлдем демалыссыз жұмыс істейміз. Сөйтіп болады. Сонда тұрмысқа шығу және үйлену мүмкіншілігі көбейеді. Бірақ енді Дәулет жарайды, әзіл ғой енді. Біз енді жылатып та айтып көрдік, енді күлдіріп те айтып жатырмыз, бірақ өз қолыңмен өз өміріңді кәдімгі, өз өміріңнің тамырын балталап жатсың ғой кәдімгідей. Бір енді адам болады ау деп, елдің бәрі бір кішкене ниеттенген кезде, жоқ сенбеңдер маған. Өзің ойлашы, Дәулет, сен Балназымды осындай тағдырға қиясың ба? Өзің жақсы көретін Балназымыңды, әкеңнің аманатын, не қандай жағдайда қалсаң да әйтеуір саған тыпыршып бір көмектесейінші деп жүрген Балназымды, түні бойы күйеуінің қайда жүргенін білмей, қанша күн қайда кімнің жаңағы кіммен кімнің қасында жүргенін білмей, қолындағы баласын құшақтап, үйге келсе жаңағы масайып келіп, баланы сүюге тырысып, жаңағы алкогольдің иісі аңқып тұрған кезде, жоқ тиіспе балаға деген кезде ашуланып, айғай шу шығаратын тағдырға қиясың ба осы Балназымды, айтшы? Жоқ. Қимайсың, е? Қимаймын. Не істеп жатырмыз ол? Ол солай болады ғой, егер бұна жолдан бұрылмасаң. Өзің елестерші, сен балаңды жақсы көріп, маскүнем қалың де, келесің, махаббатың тасы батыр, әкеш маңдайынан бір сейін деп. Ана ешқашан балаңды, баласын мас адамға табыстамайды, бермейді. Ол айтады, тарт қолыңды, жақындама балаға, өзі ашулы саған, үш күн жоғалдың үйден. Сен айтасың, неге сен менің баламды маған сүйгізбейсің дейсің. Сонымен басталады. Сонымен соған ренжисің де бар, тағы да шесің. Сол. Мына жолдан таймасам, мұрнымды кесіп беремін, тура солай болады. Егер енді кішкене Балназымның ақылы басымдырақ болып, сенен бас тартпаса. Бірақ Балназымның орнында кез келген қыздың тағдыры сол болады. Егер сен түзелмесең. Айналаңдағы жігіттерге қараш бір сәт, Дәулет. Мысалға, осы жерде отырған жігіттер үйтіп, Құдайдың құтты күнін ішпейді ғой, мысалға, абылайлар тіптен ішпейді, мысалға. Өмір сүріп жатыр ғой. Абылай әрқашанда сыртқа шығарып, негізі менімен сөйлеседі. Бауырым, сен адасып кеттің. Балназыммен қосқысы келеді. Бір ақылдарын айтады. Негізі абылайға тоже рахмет. Біздің абылай осындай міне. Абылайдың жақсы жақтары көп шынымен. Абылайға рахмет қой, бірақ мен кәдімгідей өткен жолы бір көрермен жазыпты да, ал қостыңдар ал. Ал шықты ал қыз тұрмысқа. Сонген саған қызық емес пе шақ? Қалай өмір сүреді бұны мен жалпы? Деген сияқты. Мен кәдімгідей уайымдап кеттім. Жоқ, әрине маған қызық. Егер тағдыры дәл мен айтқандай болатын болса, және мен оны алдын ала сезіп тұрсам, мен керісінше бұл екеуінің қосылмауына атсалсам. Бірақ Балназым, сен өзің дайынсың ба? Өзіңді өзің осындай тағдырға қиясың ба? Шыныңды айтшы. Түсінем, махаббат тағы да сол сияқты, бірақ ертең балаң туғаннан кейін балаңа деген махаббат бәрібір басымырақ болады. Саған керек пе бұл дүниелердің бәрі? Дәулетке керек пе бұл дүниелердің бәрі? Не үшін өмірін өз қолымен өзі қиындатып жатыр? Жарнамадан кейін алыстамаңыз. Бұл әуенге Балназым мәз емес ау, иә, Дәулет мәз болса да. Сонымен қоймайды бар ғой. Қоймайды. Енді қалжыңдасса да өзінің досы ғой, иә. Дұрыс қой. Жарасар қалай қалжыңдасса да. Сонымен Балназым, керек пе саған бұндай өмір? Шах мырза, Камил ханым, мен қазір болашақ жайлы ешнәрсе айта алмаймын. Мен қазір біздің алдағы уақытта не болатынын білмеймін. Жоқ, сен айтшы, Дәулет, естісің керек емес екенін. Жоқ, мен дәл қазір мен жанында болғым келеді.
барынша қолдау берім келет. Егер де мен қазір алдында мен ортаға шығарған кезде бармасам, бірінсе болып жатса Дәулетпен мен өзіме ешқашан кешір алмас едім. Қараш Балназым, сен жалпы заманауи көзқарастағы қызсың ғой, кәдімгі аффирмация, визуализация деген дүниелерге сенесің, иә мысалға? Сен қазір мен білмеймін, білмеймін дей берсең, расымен де білмейтіндей болып, өмір бойы солай болып кетеді ғой. Ал сен көз алдыңа елестетесің бе? Мысалға, мен Дәулетке көмектесем, оны бұл тұңғиықтан шығарып аламын, жақсы өмір сүреміз, үйленеміз, отбасы боламыз, жақсы әкей болады, жақсы жар болады деген сияқты бір елестетіп армандайсың ба? Жоқ әлде мүлдем бір үмітің үзіліп қалған ба? Жоқ, жақсы нәрсені ойлаймын. Ол негізі жақсы адам, просто қазір енді өмірде әртүрлі ситуациялар болады, осындай бір басына түсіп тұр, сынақ, содан өтуіне көмектескім келеді. Не шешсең де, Балназым, өзің сол шешімді қабылда, менің кеңесім сол, саған не керектігін өзіңнен артық ешкім жақсы білмейді, бірақ мен неге оны айтып отырмын, менде мысалы бір мысал болған. Жеке өзімнің тағдырымда болмаса да, енді жалпы біреудің мысалынан бүйтіп бағалайсың ғой, мысалы ерлі зайыпты екеуі, жігіттің ешқандай ондай мәселесі болмаған, ортаға бала келгеннен кейін кәдімгі тойлатып тұңғышым келді дегенді біраз ұзағырақ тойлап кеткен ғой енді жігіт. Күндердің бір күнінде енді тым ұзақ тойлап кеткеннен кейін әйелі айтты, мен не екінші рет жаңағы иісін естісем, мен баланы алам кетем, ендігі әрі мені қайтара алмайсың. Мен сені ешқашан бұндай күйде көргім келмейді деген сияқты бір нақты айтып еді. Шынымен де содан кейін, білмеймін қанша арады, бір 8 жыл өтті, әлі де мен жаңағы мәскінем күнін көрген емеспін ол жігіттің. Яғни бұл отбасы солай көмектесуі мүмкін. Сен мысалы нақты айтшы, Дәулетке саған керек пе бұндай? Осыған дейін маған үміткер болып жүрген кезде мен сол кезде айтып жүретінмін, осылай не пойдет, сен күнде ішкені маған ұнамайды дедім. Сонда ол маған сондай үмітпен қарап тұрды да, сенің қолында ғой менің өзгеруім деп. Ол кезде сондай ойы болған, бір үміті болған. Ал қазір енді күліп жатырмын, бетіне қарап неше түрін айтып жатыр, бірақ іште қазір мен сезіп жатырмын да, іште ода қазір мүлдем одан сайын ауысып жатыр да. Дәл қазір мүлдем жаман жағдайда негізінде Дәулет. Соны мен көріп, одан сайын білмеймін қалай көмектесерімді, бір іспен айналысу керек, соны ойластырып жүрім қазір, чем-то заняться, потому что... Саған Дәулет бір үміт бере ма? Мысалға, Балназым, мен өзгерем деген сияқты. Жоқ әлде жоқ, мен осындаймын, осы қалпыңда қабылдасаң қабылдадың, қабылдамасаң кешір дей ме? Жоқ, ондайды айтпайды. Осыған дейін міне үмітпен сияқты қарап жүрген, өзгерем ғой деген сияқты. Ал қазір мүлдем үміті жоқ сияқты. Сол үшін мен сұранғым келетсе, білмеймін, молдаға барып па, бірінші істеу керек, былай мүлдем келмейді, одан сайын жаман болып бара жатыр. Маған бар ғой... Сыртта сенбейді ондай нәрсеге, бірақ шынымен де ол сезіледі, бар ол нәрсе неше түрлі. Дем салады, жаңағы ішіндегі жындарын шығарады деп кәдімгі, білмеймін енді, бір 15 көрермен жалпы нақты нөмірімен, адресімен мен ақ көмектесейін деп саған арнап кәдімгі Балназым жауап бермей жатыр деп кәдімгі осындай дүниелерді жіберіп жатыр. Мен неге бұлар жіберіп жатыр десем, сенде әйтеуір жаңағы әлеуметтік желінде анық айтыпсың, иә, бұл баланы емдеу керек, маған осындай бір жалпы өзің сондайға сенесің, иә, дуалап тастауы мүмкін екенін. Сенем, Құранда бар нәрсе, көз сүю, дуалау деген бар. Көре алмайтын адамдар көп. Жақсы жігітті бұзғысы келетіндер өте көп. Туысқандар арасынан болсын, таныстардан болсын, достардың арасынан болсын болады. Және де кешегі біз жібергеніміз үшін сіздерге көп рахмет айтқым келеді. Түсіністікпен қарағандарыңызға, ұрыспай-ақ Дәулетке. Және де көп деген бүкіл Қазақстан айтып жатырмын да, саған жан ашып жатыр. Қатты сені переживать етіп жатыр да, бүкіл Қазақстан маған. Кеше дәрігін толды, неге прямойға кірсем, мамасы жанында болдық, екеміз отырған кезде прямойға кірдім, уже не істерін білмеймін, қатты уайымдаймын да Дәулет үшін. И көп кісілер маған жазды да сол прямой эфирде, қалай көмектескісі келеді адамдар. Бірақ қалай екенін білмейді. Сол кісілердің номерлерін берді, мен скрин жасадым, хабарластым, және де бір кісілер Қызылордаға шақырып жатыр. Келіңіздерші, көмектесеміз деп. Соны айтқым келеді, сен алдында маған айттың ғой, сенің қолында ғой. Мен саған көмектескім келеді. Нақты қадамымен келіп. Жарайды. Попробуй деген сияқты, айтшы сондайды хотя бы. Қазір сенде мүлдем үмітің жоқ. Келіші,
барып келейік, бірге барамыз қазір эфирде жүріп, одан сайын ситуация жаман болады, күнде эфирге келіп, одан пайдасы болмайды. Жоқ, мен ондай нәрсеге сенбеймін, және мешітке барамыз. Еркектің сөзін мен өзім түзелем, өзім түзу жолға тұрам, және ешкімдің анадай емші, там, кардиолог, туда-сюда. Мұсылмансың ба? Е. Бірақ ол дүниенің барлығы жазылған бар ғой. Е. Қалай сенбеуге болады мұсылман бола тұра? Сенбеуге тырысам, өзім қолыма бәрін алам, және түзелем. Бағанағыдай айтып отырмын ғой. Бірақ барып келсең не өзгереді, айтшы мысалға. Емші саған кәдімгідей Құран оқыды, дұға оқып берді мысалға. Не өзгереді? Мен негізі олардың бәрін көріп тұрмын. Мүмкін жақсы болып кетеді шығарсың. Түр-түрлі емшілерді көріп тұрмын. Бұл тұрды, барғысы кеме. Неге сен онда маған оның алдында айтпадың? Біз сенің үміткер болып келі жүрген кезде, мен айттым, сенің қолында қой, сила воля дейтін бар, моральны мақты болу керек. Мен саған айтқансын, айтқамын, сен өзін түлкі можыз себе вытащит. Сен маған айтқансын, неге сен бір нетпейсін, маған көметеспейсін, твоих же руках деп. Сол кезде маған айтқанда, мен неге сол кезде бармадым деп, өкінемде, сен неге сол кезде апарған жоқ бір жерге деп. Қазір сен апарайын десем, сен блок тұрсында жоқ, бармайым, ондайға сен бейім деп, бар адамдар ұсыла қашады. Енді мен сен айттым ғой, түр-түрді емшілерді көрдім. Шарлатандар ғой ол. Ол, шарлатан ғой дейсің. Көмектеспейді ондай нәрсе. Емшінің де емшісі бар ғой. Осылай жүре бересің ба? Бір күн өліп қалса не болады? Осылай шып жүріп. Азал кезде енді өлемді. Сен еш нәрсен ойламайсың, бір күнмен өмір сүресің. Сүйе мен сені қатты депрессиядасың. Әкеңе деген сағынышым бар. Сенде бәрі бір скопленный, да? Сон бәрімен жұмыс істеу керек, Дәулет. Қаз саған қолымды созып көмектесейін десем, сен қашып жатсың. Бәрі жақсы бұл кетет, бетет, сөйтет деп. Болмайды. Қазір действовать надо. Просто доверься маған болды. Бәрі уақытша бұл. Дәулет. Қиыншылықтар бәрі уақытша, бәрі жақсы бұл кетеді. Кешірім сұрайым. Дәулет, сізден кешірім сұрайым. Кеше мен сізге өте қатты айттым да, бірақ дәл қазір мен қарап отырым, өмір сүруге деген желаниеңіз бар ғой сіздің. Сіз айтыңыз, адал жолынан өлім келсе, мен қарсалам деп тұрсыз. Сіз біріншіден ойланың, сіз ішкен менде, сіздің әкеңіздің қайтқаны 2 жыл болды. Сіз қазір әкеңіз қайтқаны менден, сіз ішіп жүргенмен ол кісіні бақытты болып жатыр деп ойламауыңыз керек. Ол кісі сіздің көргеніңізден бақытты болып жатқан жоқ. Бауырыңызды ойланыңыз, әлі сіз болашаққа балаларыңыз болады, сол нәрсені ойланыңыз. Мен енді кішкентай болып сізге ақыл деп тыңдамаңыз. Бірақ түбі жақсылыққа апармайды ғой. Қайта сіз дін жолына бізде айталмаймыз, намаз оқы, намаз оқы демейміз. Ол өзі сізге жүректен келет, сонда ғана қабыл болады да. Бірақ сіз өз-өзіңізді, қате бі, ондай су, жаңа арақ па шараптың орнына сіз суды самовнушениемен ішіп қойған адамдар да бар екен. Суды сондай ішіп жатырмын деп өзіңіз елестетесіз ба, білмеймін. Мен, я, бірақ просто естуімді айтып жатырмын да. Сондықтан бірақ кешірім сұрайым кешегі қатты айтқаным үшін. Зависимость жоқ. Просто сондай көре алмайтын жаман тілейтін адамдар бар да оған. Ол мәселе болып тұр қазір. Бірақ күнделікті шетін болса, тәуелділік жоқ деген қайда? Тәуелділік бар ғой. Тексерілген болатын. Қалайда тәуелділік ба, онда жоқ. Шынымен де, менде зависимость жоқ. Именно ішімдікке келетін болсақ. Ішпейім десем, ішпей жүре беремін. Онда біреу құртып жүр ме? Біреу қайта-қайта шақырып алып құя ма? Жоқ, вообще. Ешкім кінәлі емес. Кеше балназым айтты, кеше балназым айтты, кешірім сұрайым, бір достары хабарласты, алғызбай қойдым телефоны, бірақ сонда да достарына барды деген секілді айтты. Дәулет, сен достарыңмен ара қатынасында мүмкін қазірше үзе тұрасың, сен жақсы жолға түсіп, мүмкін балназым тыңдап көрші, бір мүмкіндік берші балназымға. Жақсы көру, махаббат, ондай емес, кішкене мүмкіндік берші саған көмектесуіне. Мен білем, балназымның ғана күші жетпейтін, балназым анасымен бірге бол, бірге істе, сол кісімен бірге істе, ол кісі де көмектескісі келеді, бауырларына шық. Достар ештеңеге көмектеспейді, қандай совет берсін? Негізі Мадина дұрыс айтып отыр, бірақ Дәулетмен қосылып кетсең, сіз бірақ дәл қазір ішіп деп
жоқ, кінәламайын, бірақ сіз бұрынғы өміріңіздегі жаппай қалған қақпақтар бар сияқты. Бұрынғы жаңағы бізде болды ДНК деген сияқты. Негізі сол историяның бәрін қақпақты жапсаңыз, мысалға сіз көшесқа қалған қыздар болып тұр ғой сізде, олар сізді дуалап тұрған жоқ. Адамның обида деген нәрсе болады. Реніш болған жағдайда сіздің өміріңіз оңалмайды. Сол нәрсені қақпағын жапсаңыз, сіз болашақтан ақпарақты тазағып аша аласыз, менің ойымша. Кешірім сұрау керек дейсің бе сонда? Кешірім сұрау керек дейсің ғой. Кешірім сұрау керек сол араласқан қыздары, көз жасқа қалған қыздар. Және де сіздің ара қатынаста гражданский бракта тұрған қыздан кешірім сұрап, мүмкін сол қызбен кездесіп, күттей бала ғой сіздің қызыңыз болмаса да, соған кішкене әкелік бір мейірім кішкене көрсетіп па, бір сондай бір кешірім алу керек сияқты ол. Менің ойымша бұл жеке. Сонда сіздің жолыңыз ашылады. Ешқандай дуа, ешқандай емес, адамда сенім. Құдайға, мұсылманның әлхамдулиллах деп тұрсыз ғой, Құдайға сенсеңіз, дуаның барлығы икс болады. Мұсылманға дуаның өзі жақ, еш нәрсе болмайды, кедергі қылмайды. Мен сол дәулетке айтқым келіп отыр, дәулет еркек сон ғой, всегда еркектің қылығын істейсің, еркектің барлығын жасайсың да, мысалы, мен саған мынандай ниетім келіп отыр да, қалай айтса болады. Сен өзіңе, біреуге балназың ғой, ата-анаңа емес, өзіңе бір апта, сен аузыңа ешкім арақ құйып жатқан жоқ қой, құлатып алып, аузыңа ұстап алып. Бір апта ішпеймін деп өзіңе өзің, міне еркек, мен сөзімде тұрамын деп дәл қазір сөз берші, сосын осы бір аптада өмірің қалай өзгергенін өзің байқайсың. Жаңа айтып отыр ғой, негізі достарынан бас тартып бұл жерде сөз бере аласың ба? Жоқ, ол жерде достың қатысы жоқ. Жоқ, айта алайыншы қазір, бұл жерде негізі достарының ешқандай қатысы жоқ. Ол сен қандай ортада жүрсең де, сен мысалы спортсмендердің қасында жүрсе де ол ішіп жүруі мүмкін. Жоқ, Нұрлан, дәулеттің ішпеуі мүмкін да. Жоқ, айтайын деп отырғаным, сен просто қызығушылықтарынан бас тарта білуің керексің да. Мына сөз жаттаушы, мысалы осыны айтқым келіп тұр саған. Әкең қайтқан кезде қанша көз жас төктің, оның бәрін арақпен толтыра алмайсың оның орнын. Ол да бар. Бірақ Дәулет, Нұрлан, Дәулетте қазір мынандай состояние да. Кеше мен телефон басқа комнаталарға тығып жүрдім қайта қайта, себебі блокировкасын аша алмаймын да. Звондай береді, звондай береді, бір достар Рамадин дұрыс айтады. Сонда мен ойлаймын да, біреу кел шақырады осылай, жүр ана жаққа барайық жинайық, осылай несі жоқ, ода жүреді деп бара салады осылай. Бұл разве нормально? Кім шақырады, ана жаққа кетсек, иә, бара салады осылай, кете береді. Сол мен кеше ұйықтата бердім де, сол жетіге дейін ұйықташы деп, ана телефон алыс алып тастадым, хотя ана жерде бір 70 пропущенный болған шығар достарынан. Шақырады осылай, тартады, жүр ішеміз, анда отырамыз, ол разве нормально ма? Қоршаған ортаны өте байланысты, қоршаған ортаны тазалау керек. Кеше мында персоналда Дәулет деген жігіт бар, жауап шықсы жігіт кеше. Жұмыс істеп жүр өзі, бірақ Дәулет үшін жан ашып тұр да, сұрап жатыр, сенде достарың бар ма қасында? И былай жылап қалатыны бар да ол Дәулетте соңғы кездері. Сол жылап жатыр, сметім шығар ішіндегін. Ер адамдар іштерінде бәрін сақтайды, одан неше түрлі аурулар пайда болады. Сметім шығаршы, жылап ал, шығарып ал дегенде қасындағы жігіт айтып жатыр, достарың бар ма қасында? Дәулет жоқ дейді. Сонда ана жігіт айтады, мен сенің досың болайыншы, мен сенің қасында боламын, қолдаймын сені, мен сенің інім ретінде саған жаным ашиды, байқайсың ба, мен әрқашында сен қасында жүгіріп жүремін деп. Жауап жақсы сол Дәулетке, көп рахмет айтқым келеді таксиге маған көмектесті отырғызуға. Сосын біз бүгін бұйырса Измирдің тойына барамыз. Измир бүгін үйленеді, тойға шақырды екеумізді. Біртіндеп біртіндеп, білмеймін, ойын ауыстырғым келеді жақсы жаққа. Осы қоршаған ортасын тазалап, бір жақсы адамдар ғана қоршасын деп. Дәулет, бір апта ішпеймін деп уәде бере аласың ба? Сол өзіңе уәде берші. Просто қазір балназым айтса, достары айтуы мүмкін, қызың айтқаннан кейін подкалук болып ішпей жатсың ба деуі мүмкін да. Просто достарың айтасың, арақпен сыйласпай қой жігіттер, мен сендерді сөз сыйлаймын. Просто сен оларға айта аласың, мен өзіме сөз беріп қойдым еркектігіме. Бір апта хотя бы сөз берші қазір елдің алдында отырып. Бір апта, брат, мен саған бір ай, бір жыл мәңгілік деп отқан жоқпын, бір апта. Сөз бермей қойым. Өзіне бер деп тұр, маған емес. Мен қазір сөз берсем, ертең ішіп қойып, оданша екі сөйлемей қойым. Сен екі сөйлеп ішіп қойсаң, онда өзіңді өзің сыйламағандығың, брат. Иә, сол үшін сөз бермей қойым. Не, кім ішпей жатыр да, көп адам ішеді ғой. Бұл әлемде енді мен ішпедім деген адам жоқ шығар, барлығы бұндай нәрселерге түсіп кетуі мүмкін, ондай кездер болуы мүмкін да. Біз айта алмаймыз жаңа Дәулет қана кінәлі депші. Бұл жерде сөз бере алмайды, неге? Себебі ол нәрсеге барып қоятынын біліп тұр. Дәулет ешқашанда өтірік айтпайды. Отырып осы жерде всегда шындығын айтады шы, бір тығырыққа тірелген кезінде. Қазір де шындығын айтып отыр. Дәулет, балназым, бұл жерде маманның көмегі керек жаңағы. Кешірім сұраймын, айтқаныма кодировать ететін шы, ол нәрсе дұрыс.
Ол сол нәрсеге жүгіну керек. Психолог емес, менше психолог қатты да көмектеспейді. Кейін баруға болмаса, бірінші жағы зависимостьтан айырылу керек. Одан кейін барып психологиясын түзеу керек адам. Жоспары не? Мешіттен бастау керек бірінші. Иманың ішінде толтыру керек те, осы лас жерлермен жүріп, өте көп нәрсені жинап алды да бойына. Соны тазалау керек. Дәулет, жоспары не? Жоспар. Шахмырза, мен ойлайым, өзім бір күні болады, қояды. Дәулет, олай айта берсен, олай болмайды негізі. Ертен, бір күні деген, ол созыла берді арғырай. Негізі, балназым саған көмек көрсеткісі келіп жүр сағаншы негізі. Сол көмекті қабылдаған дұрыс болады, балназым сөзін тыңдап барып көрші. Негізі, Мадинаның айтып тұрған сөзі жөні бар, кодировка деген. Солай жасыса да мүмкін сен. Просто я саған қиын с этим, одан айырылу қиын мүмкін, кодировка жасасам кейін мен мүмкін вообще жол алмай қалам деген ой шығар. Бірақ балназымның көмегін қабылдашы өтініш. Мен айтып кетсем болам, саған көмектескісі келеді. Мында мен көзіме жас алып отырмын да, өзімнің жақын адамымды мен тоқтата алмадым балназым сияқтышы. Ол менің жігітім емес, ол менің туысқаным. Қанша айттық біз, тоқтамайсың сен, Дәулет. Ең түбінде сен ол өлімге апарады. Одан кейін сен ешкімге болына жасамайсың, тек қана жақындарыңа жасайсың. Мамаң бар сенің, анаң бар, бауырың бар, соларды ойласашы. Өзіңді ойламасаң да бауырыңды ойла, анаңды ойла. Мен әлімге де жүрегім ауырады. Қорташпағаны ма, көмектесе алмағаны ма? Неге сөгізде езікті жаптым да, үшсеңіз шебер болып кетші дедім да. Басқа қалада болдым, звандады маған. Шыбаптағы звандап атқан шығар дедім да, тұрмқан алмай. Ертең күні хабар келді. Содан ол арақ бірінші ауруға алып келді. Рак деген ауруды білесің ғой. Содан кейін рак болса да тоқтамады. Просто өмірімде ондай қиын, Дәулет. Сен алдына алмасаң, ешкім саған көмектеспейді мына жерде. Хоть психологтар сені байлап нетсе де, көмектеспейді. Сен ғана осыны қараш, мен көз жасыма қарашы мені. Әліңге дейін мен жүрегім ауырады, қоштаспағаныма, көмектеспегеніме осылай қалайсың ба анаңның естіп қалғанын? Қаламайсың ғой. Алау солай болады. Түбіне келгенде біздің міндетіміз ата-анамызды дүниеге шығарып салу. Қаншалықты бұл ойдан қашқымыз келсе де, табиғат заңдылығы біз ата-анамызды бұл өмірден шығарып салуымыз керек. Абыроймен. Ата-аналарымыз бізде емес. Біз ата-аналарымызды. Я қимайсың, я ауыр, я неге олай деп қынжыласың, бірақ өмірдің заңдылығы сондай. Алдыңғы толқын алғашқы кетеді. Кейінгі толқын артынан келеді. Жарынан айрылған анаға, баласынан да айрылып қалу мүмкіншілік жасайтын анаң не істеді саған? Өзің елестетші, Дәулет. Бір күн туат. Бәлкім. Бәлкім тумайды. Тастайды. Алданшы дүние бұның бәрі. Сен оны алдану үшін ішесің де. Ұмыту үшін ішесің, алдану үшін ішесің. Бір сылтауың бар сияқты. Мен неге ішем дегенде. Ол маған қажет дейткені. Осылай-осылай, денсаулығым басқа-басқа. Медицина дамыған заманда өмір сұрып жатсың, Дәулет. 17-ші ғасырда Қазақтың кең даласында жүрген жоқсың.
әлем ашық қазір сенің. Емделем десең, емделесің. Мәселелердің бәрін шешуге болады. Бірақ сен оны стақанның түбінен іздейсің. Жоқ онда іштің. Сол себепті сұрап отырым, жоспарың қандай? Ашық айтайын, жарайды. Менің жолым емес қой, сенің жолың. Осы жолмен жүре бер. Көп адамдар еңіреп қалады. Соққының үстіне соққы бол. Бақытынан айрыл. Қараңызшы шақ. Немесе адам бол. Мен бірінші рет ауырған кезім. 2014 жылда бірінші рет ауырдым. Және 2014 жылдан бері осы уақытқа дейін ешкім білмейді, мен қандай аурумен ауыратын. Қазақстан бойынша, Қазақстан медицинасы бойынша мен денсаулығым тексереді, бүткіл Астанада да тексерілдім, Алматыда да тексерілдім. Сен сап-сау адамсың дейді. Және все нормально у тебя дейді, жібере салады. Және мен кім Мейірбек айтқандай эпилепсия дейді ғой. Эпилепсияға құсасты бір негізі айтқым келмеген бір судорожные припадки деп айтады. У меня ешкім білмейді, ешкім айта алмайды диагноз. Нақты диагноз бере алмайды. Сенде бәрі жақсы деп жібере салады. Ал ішсең ол басылады. Ішсең ол басыла ма? Басылады. Солай ойлайды. Сол үшін ішесің. Мен бір ол да бар. Мен ау құлайым дегенінің алдында мен сеземді, өзім денсаулығымды ашар екенімді. Мен бүйтіп бір дос балам бар еді, бауырым. Мен ауырайым деп отырмын деп айтамын да оған. И ол не істейді? Массаж кәдімгідей, аяғыма массаж, аяқ киімді шешіп беріп кәдімгідей, енді бауырыма шығуын көрсетіп отыр ғой. Кәдімгідей бүйт, бауырым есіңді жина дейді. Сосын, енді мен оны кінәламаймын. Мен ауыратынды сезем. Және ол бүйтетті қазір бір минут күте тұрш дейді. Магазинге барып келеді, арақ алып келеді. Ішші дейді. Мен ішем, прям бүйтіп аузынан ішем, жартысын ішіп қойым. Арақты. Сосын бүйтіп қоям. И өзім ауыратынды кетіп қалады. Может, самовнушение? Онда саған міндетті түрде балназымның ұсынысын қабылдау керек. Жоқ, мен жалға шардамадан кейін алыстырмаңыз. YouTube-тағы комментарияларға бір көз жүгіртіп қарасам, осы да талқылайтын мәселеме не үшін талқылап отырсыңдар? Бір ішімдікке салынған жігіттің тағдырын соншама немене сендер ішімдікті насихаттап жатсыңдар ма деген сияқты. Білмеймін, менің ойымша өте арзан пікір. Кешіріңіздер жазған көрермендер, бірақ пікір өте арзан. Өйткені бұндайдан ешқандай кепілдік жоқ менің өмірімде орын алмайды деген. Сіздің өміріңізде жарыңыз, өзіңіз, балаңыз, әке-шешеңіз, бауырларыңыз, туған-туыстарыңыз ешқайсы бұндайға шалдықпайды деген кепілдік жоқ. Бұны талқылау керек. Өйткені дәулеттің мысалында не дәулет адам болады да осыдан бас тартқаннан кейін қалай адам болу жолын көрсетеді. Немесе ең үлкен бақытынан айырылған кезде де жолынан таймай. Осындай бір арзан дүние үшін үлкен бақыттан бас тартқанының үлгісін көрсетеді. Әлсіздіктің үлгісін көрсетеді. Не болса да бұл көп, мен мысалы мынандай бір статистика оқыдым. Ішімдік, шылым және есірткілік заттар әлемдегі бүкіл болған соғыстардан, әлемдегі бүкіл болған аурулардан, бүкіл көлік ұшақ апаттарын бірге қосқан кезде осы үшеуі әлде қайда көбірек адам санын қырған. Тарихта. Сондықтан бұл
Қазақстандың, қазақстандықтардың өмірінде ешқашан орын алмаған, болмаған дүние деп айта алмаймыз, өкінішке қарай. Және айтайын ба неге? Біздің бабаларымыз ешқашан бұндай ашы су деген дүниені көрмеген. Өйткені біздің табиғатымызда, дәстүрімізде жоқ бұндай алкогольдік құралдарды жасау. Мысалы, қазақтың ұлттық алкогольдік құралы деп нені айта аласың? Іштеңені айта алмайсың. Ары кетсе, ашыған қымызды айтатын шығар біреу. Қымызға масайып қалды. Бірақ қымызға масаю үшін 5 литрін бірақ ішу керек. Оның өзі бір пайда, зияннан гөрі пайдасы көбірек дүние. Қазақтың ұлттық алкогольдік сусыны жоқ. Немісте бар, орыста бар, қазақта жоқ. Айтайын ба, сол үшін біз әлсізбіз. Өйткені қазақтың баласы осыған беріліп кетсе, түбімен беріліп кетеді. Өйткені генетикалық қорғанысы жоқ оны. Сондықтан, Дәулет, сен қазірдің өзінде бір апта, 7 күннің өзінде мен кепілдік бере алмаймын деп отырсың. Ауруды сылтауратасың, бірақ ауру емделуі керек, сенің тісің шырып, ауырып жатса, мың жерден обезболивающий ішсең де ол тісің шіруді жалғастыра береді. Оны алып тастамасаң, кәдімгі стоматологқа, тіс дәрігеріне барып, алып тастамасаң, немесе емдемесең, түбіне жағыңа кетеді, жағың іріңдейді, өте жаман болады түбі. Ал сен қазір сол аурудың емі емес, тек қана сол кішкене аурайын деп тұрған кезде осы мені жібереді деген сияқты сылтаумен осын жалғастыра берсең, онда білмеймін де, жаңағы өзіңді өзің қоқысқа тастап атсың ғой. Сол үшін сұрап отырмын, Дәулет, жоспарың не? Бір күн келеді демеш бірақ, жоспарың не? Не істейсің сен бұл? Әрине, Шахмырза, ойы таза емес, жоспар құратындай қазір. Соны жаңа қымыз деп атсыз ғой, анау Басеркеге барып ана жолы қанша литр алып келгем сол қымызды ішпей қойды ғой. Сосын жаңағы зашымление теле болған бір төбелестен кейін зашымление теле пайда болды ғой да. Содан кейін мына судырықтар пайда болады, бірақ ол эпилепсия емес, бір ұқсайтын бір сондай ауру бар. Соны анау дәрі алыстан бір заказ береді ғой, әр аптекада сатпайтын бір дәрісі бар, соны қойдыратын. Бірақ ол бір жерге пайдасы тиіп тұрса, памятқа жаман, памятқа влияет етіп тұр да, ол бір органды тыныштатып тұрса, басқа жаққа бір органға жаман зияны тиіп атыр. Ол сол үшін памяты жаман Дәулетте. Бірақ емделу керек қой енді, балмазым. Иә, соның причинасын алып тастау керек қой. Оны айтады, Қазақстанда емделмейді, Өзбекстанда ма, басқа жақ елде. Құдай ау, әлемнің түбінде емдесе де, Құдай, қазір қол жетімді ғой бәрі. Ешімге сенім жоқ, үміті жоқ. Осылай жүре бересің ба деймін да, өмір өт кетеді осылай. Жаңағы... Бұйырса барамыз, емделеміз. Бұйырса барамыз, емделеміз. Қашан, нақты айтшы. Бейдейік қара, сен өткен жолы айттың, Балназым маған сен қолдауын қажет дедің. Балназым отыр қасыңда, саған қарағанда жоспармен отыр. Нақты, ертең бұлай, бұлай, осыншама күн, осыншама адам, мынандай адрес бұлай істейміз, бүйтеміз, сүйтеміз, ол жұмыс істемесе тағы да басқа жоспарларым бар дейді. Бар жоспары қасында отыр қолдауымен бірге. Немене қырсығы отырсың? Анандай, емші дегенге. Сен сенесің бе, сенбейсің бе? Сенен ешкім сұрап тұрған жоқ. Жоспары бар қыздың. Балназым үшін жасайласың ба бұны? Анаң үшін, мен үшін. Просто барасында отырасың, сен ешкім қинамайды. Тек қана өмірінді өзгертеміз жақсы жаққа. Барсың ба жоқсың ба? Айтсыз? Немесе осы мен бәрі, білмеймін, қалайтсам саң тағы да? Менде өзімде бір принцип бар да, анада емшілерге... Дәулет, одан да ол, бар ғой сол, емшілерге бармайым деген принципті... Қыздардың үйіне барып түнемейім деп кегенге ауыстырасаш өтініш. Өзгергін келе ма? Емші болмаса да дәргерге барам дегенге кішкене нетші, бетіңді бұрш, дәргерге барам, жаңағы тексерістен өтем, тағы да тұрысам, берілмейім, қайта-қайта тексеріле берем дегенге ауыстырсаңшы бұны? Емші кісі емес, просто бір адам. Емші кісі емес ол. Барсың ба жоқсың ба? Қасында отыр жоспармен бірге. Мен кеше түннің бойы білесің ба қалай осы кісілерді іздеп,
сен үшін ұйықтамадым. Сен неге соны бір бағаламайсың? Анаң екеуміз сен үшін қалай уайымдамыз, анаңның сенің жүрегі уже ауырып жатыр. Уже тексерілу керек оған өзіне де. Бірақ ол сені ойлап жатыр, да? Даулет, услышь нас, пожалуйста. Өзіңді эгоизмді қойшы. Өзің пока не постараешься, өмірің еще өзгермейді, осылай жүре бересің. Бір күні бір жерде өліп қалсаңшы. Мен жеке сені жаңағы принциптен аттасаң кешіремін, шын айтам. Бірде бір сөз айтпай. Бүкіл Қазақстанда кешіреді деп ойлаймын. Е, кешіреміз ғой, е? Барсың ба, жоқсың ба, Дәулет? Майыспаш. Ер азаматқа майысқан жараспайды. Е, барың демейді, нақты айтайын. Мен ондайға сенбеймін. Дәулет. Дәулет, сенде сенде шынайы ниет бар ма жалпы? Шынайы ниет бар ма жаңа арақты қоям деген? Әрине. Ниет бар ғой, өзіңе деген сенім бар ғой, ә? Әрине, емделуге, бәрін қоюға, отбасы болуға, оның қашан енді? Ниеті бар ғой. Қашан? Бірақ мен просто анандай Шақ мырза түсініңізші, анандай емшілерге барып, бір какой-то адамдарға барып, мен ондай өз өзімді сатып кеткен сияқты болам. Ондай адамға баратын болсам. Сен өз өзің сатып кеткен сияқты болмайсың, сен арақты сатып кеткен сияқты боласың. Сіз мешітке барайын деп отырсыз, Дәулет. Аллахтың үйіне барайын деп отырсыз, мешітке, мешітке. Емшіге емес, мешітке, Аллахтың үйіне. Барасыз ба? Вот барады, Балназым. Вот мешітке барайын деп отыр ол сізді. Мешітке барады. Дем салатын адамдар бар, оған барасың ба? Сол жақтағы имамдар көбінесе. Барасың ба саған? Құрандағы сүрелерді оқиды. Әрине, е. Құрандарды, сүрелерді, бәрін оқыды. Оған барасың, е? Бәрін мен істеп тастағам. Тағы да бір рет істеп көрші. Дәулет. Жоқ, Дәулет, сенің ештеңе кетпейді ғой. Сол өзім ақ апарып қайтайын, Балназым үшеуіңіз барып қайтайық. Негізі көлік мәселесі болса, мен апарып қайтуға дайынмын. Шынымен, Дәулет, білмеймін бір. Сол 2-3 сағатыңды жұмсап, барып қайтайық. Негізі сен ештеңе кетпейді ғой. Неге мүмкіндікті пайдаланбайсың? Сенде болашақта Балназымдай адам бола ма, болмай ма, ол да белгісіз. Сен өзің үшін, біз үшін емес сен. Білмеймін бір. Дәулет, ошын былай. Мен сен адам қылғым келеді. Мүлдем біз нарақатымыз қазір мен мазам басымды алып жүрген жоқ. Мен сені адам қылғым келеді. Кеше Мербекке рахмет. Мен біреудің арқасында емес. Былай, емшінің арқасында емес. Мен өз өзімді ұстап бейтіп, өз өзімді қой кетін еріп тұр. Дәулет, сен Балназымның арқасында боласың. Емшінің қатысы жоқ. Балназым сұрап отыр. Менің арқамда болшы сол. Менің арқамда сол шешілсін іштеп отыр. Балназымның арқасында қойып кетсем, мен риза болам. Емшілердің арқасы. Ол емші ме, басқасы ма, ол Балназымның құралы тек қана. Кеттік, барасың ба? Балназымның арқасы. Дәулет, сен жай ғана машинаға отыра сал, арғада енді ол өзіміздің жұмысымыз. Кеше Мейірбекке рахмет, я жазған болатын, апарайын бір жерге керек болса машинамен деп. Бар ма, жоқ па, Дәулет? Емшіге бармаймыз. Жоқ, Дәулетке айтқым келіп отыр да, Дәулет, бұл түсе жинал. Сенде выбор тұр, брат. Не қазір сен арақтан бас тартып, Балназыммен бақытты боласың? Или бұдан бас тартпасаң, Балназым сенен болмайды? Адам өз өмірі өзіне қызық болмаса, басқа ешкімге оның өмірі қызық болмайды. Сенің өмірің қызық болып тұрған адамдар өте көп, Дәулет. Бірақ сен өзің бұл мәселемен айналыспағанша ештеңе өзгермейді. Балназым саған да айтам. Иә, жанашырлығың дұрыс, бірақ тіпті қасымда бортсерік отыр ғой, иә? Ұшақ құралдары бойынша, жаңа қауіпсіздік техникасы бойынша бір жағдай болса, кислород түскен кезде кімге көмектесесің? Бірінші өз өзіңе көмектесесің. Қасыңда балаң тұншығып жатса да өзіңе әуелі көмектесесің, содан кейін қалғандарына көмектесесің. Әйтпесе барлығын қырыласың деп. Сондықтан білмеймін, орысша айтқанда спасение утопающих дело рук самих утопающих. Түсіндің ғой? Сондықтан барасың ба, бармайсың ба, түбінде өмірің кәдімгі бұчты шығып, бір жерде шіріп жатасың ба, сенің өмірің, менің күйіп пісіп жатқан іштеңем жоқ, оның да іштеңесі жоқ. Тек қана сен қымбат болғаның үшін осылай шырылдап жатыр ғой. Өзің шеш, Балназым, қолынан келет деген сенімім бар, келмей жатса да сен қолынан келгенін жасадың. Орындарыңа жайғасыңыз.